адамның денесінің жоғарғы бөлігінде миында болатын дүниелер жайлы бөлісіп өтейік. Бізді мектептен бастап санамызды жетілдіріп тәрбиелейді. Қара, мынау біздің денеміз, мынау біздің басымыз болса, басымыз екіге бөлінеді. Біріншісі сана, сол сана деңгейінде ғана бізді оқытады. Көруді, естуді, иіс сезуді, дәм сезуді, денемен бірге ұстап көріп, денемен бірге әрекет етуді санамызға сіңіріп өсіреді. Ал біздің миымыз, біздің басымыз не только санадан, еще и мына жақта түп санадан тұрады. Түп санаға мыналар кірмейді. Түп санаға мына жақта қабылдау, едік, еркіміз, қиялымыз, жадымыз, ішкі түйсігіміз, себептеріміз кіреді. Осы мына мен мынаның қосындысы біздің басымызда болып жатады. Яғни осыны былай ашып түсіндірейік. Бала кезімізден бастап біздің басымызда домбалық басымыз пустой болады да, мынау денеміз, біздің санамыз пустой болады. И көз алдымызда болып жатқан бүкіл оқиғаны ол біз нормально деп қабылдап түп санамызға енгізіп тастаймыз. Мына жаққа. Түп санамызға. Біреудің ұрсып жатқанын, төбелесіп жатқанын көрсек, нормально деп түп санамызда тұрады. Еркектердің әйелдерге айқайлағанын көрсек, түп санамызда нормально деп қалып кетеді. Біз оны ұмытып кетеміз, негізі болған оқиғаны ұмытып кетеміз. Бірақ түп санада сол кездегі мына бала кездегі реакция қалып кетеді. Қабылдау қалып кетеді. Мына жақта бірдеңеден жеңіліп қалдың ба, қатты сөз естіп қалдың ба, ақшаң болмай қиналып қалдың ба, өмірде сана арқылы көтеріліп кеткенмен түп санада барлығы қалып кетеді. И сол адамның өмірінде қалай өзгеріс беретін және қалай қиындықтар тудыратынын ашайық. Мынау біздің санамыз дедік, жаңағы. Сана и түп сана. Түп сана. Санамызбен байланысты біз бізге мектептегі біліміміз, курстарымыз, универдегі дипломымыз барлығы бізді саналы түрде сол санаға жатады. Ал установкалар, мысалы, интернетте көрген жағымсыз оқиғаларымыз, адамдар өмірімізде болған оқиғалар, телевидениедегі нәрсенің барлығы түп санамызға сіңіп қалып кетеді. Жетістікке жетейін десек, мысалы, денеміз ғой, саналы түрде жетістікке жетейін десек, біліміміз бар. Түп санамызға келген, мынаяқта келген қорқыныштарымызға, установкаларымызға, оқиғалардың есімізде қалып кеткеніне байланысты денемізден өтіп өмірге келе алмайды. Неге? Себебі мына жердегі установка мынау жібермей тұрады. Понимаете? Білім бар, установка болғандықтан өмірде жетістік болмайды. Сондықтан бүкіл жағдайда мына установканы шешпей, мынаны былай галочка қоймай, ешқандай мына нәтижеге жетпейсіздер. Потому что адамның басы сана, түп сана, сана. Одан кейін барып дене мен реальный өмірге келеміз. Вот.